Шымкент қаласындағы Қонаев даңғылы құрылысының жұмыстары қала әкімінің тікелей назарында. Аталған нысан 18 шақырым, жалпы құны 36 миллиард теңгені құрайды. Қазіргі таңда нысанның екінші кезеңіне 5,3 миллиард теңге қаралып, бүгінгі таңда мемлекеттік сатып алу конкурсы өткізілуде. Құрылысты бастан аяқ аралаған шаһар басшысы жауапты азаматтарға бірқатар тапсырмалар жүктеді. Сондай-ақ стратегиялық маңызды нысанда жұмыс қарқынын күшейтіп, бір күнде жоғалтып алмауымыз керек деді қала әкімі. Сонымен қатар қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысына жұмысты жеделдету амалдарын ойластырып, бұл бағытта барлық қолайлы жағдай жасауды міндеттеді. Айта кетсе, Қонаев даңғылының жалпы құрылысы бойынша 2021 жылға 10,3 миллиард теңге қарастырылған. Аталған кезеңдерде 360 учаскені мемлекеттік мұқтаждыққа алу қажеттілігі туындап отыр.